Қазақ халқы қай кезеңде де бауырмал халықпыз. Әр кезеңде елімізден пана іздеп келген жат жұрттықтарды бауырымызға басып, төрімізден орын беріп, қандай қиын кезеңнің өзінде бір үзім нанды бөліп жедік. Сөйтіп қаймағы бұзылмаған қазақ жері бір көп ұлтты мемлекет болып шыға келді. Қазір еліміздің астында 136 ұлт пен ұлт өкілдері тату-тәтті ғұмыр кешіп жатыр. Кең байтақ қазақ жерінде бірлігімізді сақтауға атсалысайық. Тәуелсіздігіміздің даңғыл болашағы мен тәуелсіздік мемлекет экономикасы қарқынды даму үстінде. Біздің ең басты тәуелсіздік құндылықтарымызды елбасымыз ұлықтағандай құқықтарымызды қастерлеу баршамыздың парызымыз. Тәуелсіздігімізде 20 жылдығына асқан асуларымыз бен жеткен жетістіктеріміз үшін өзге ұлт өкілдері де өмір сүруде. Олардың да өзіндік аудандық жұртшылығында үлесі бар. Сол себептен олар елімізде тату-тәтті өмір сүріп жатқандықтан осы әлі күнге дейін біз білім алып еңбек етудеміз. 1 мамыр Қазақстан халықтарының бірлігі күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Bir шаңырақ астында халқымыздың достығы мен өзара түсіністігі одан әрі жалғасып, еліміздегі ұлтаралық татулық әрдайым берік болып, қашанда ынтымақ пен бірлік мәңгі жасай берсін. Халық бірлігі мерекесі күні ел азаматтары мен ұлт пен ұлыстың өткен кезеңдердегі тарихы мен оның сабақтарын дәріптеп, әлеуметтік қауымдастық тарапынан жоғары бағаланған қазақстандық татулық пен келісімді паш етеді. Еліміздің басты қорғаушы күші қоғамдық келісім мен этносаралық үйлесімді сақтау қазақ елінің алдында тұрған басты міндет болып табылады. Қоғамдық келісім мен саяси тұрақтылық еліміздің ең негізгі, ең маңызды байлығымыз болып табылады. Біздің мемлекетіміздің басты жетістігі ол ұлтаралық және де конфессиялық келісім. Олардың өзара түсінігі және де сыйластығы болып табылады. Діні басқа, тілі басқа, тілегі бір шаңырақ астына жиналған ұлт пен ұлыс өкілдерінің ынтымағы жарасып, арасы берекелі болып, тату-тәтті тұрып жатқаны жүректерге сенім, көңілдерге қуаныш ұялатады. Бүгінде елімізде 136 ұлт пен ұлыс өкілдері тату-тәтті тұрып жатыр. 1 мамыр Қазақстан халықтарының бірлігі күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Қазақстанның көп ұлтты халықтар арасындағы бірлігі, ынтымақтастығы нығая берсін. Татулығымыз, ынтымақтастығымыз, бейбітшілігіміз біздің еліміздің басты байлығы. Оны көзіміздің қарашығында сақтауға тырысайық. Береке бірлігіміз арта берсін. Еліміздің барша тұрғындарын Қазақстан халқының достығы мен бірлігі күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Баршаларыңызға, әр қазақстандыққа, әр отбасына шын көңіліміз бен бақыт, береке тілейміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қазақстан елі өркендеп жайнап, мемлекетіміз молшылыққа, ал әрбір шаңырақ бақыт пен шаттыққа кенелсін.